Күндердің бір күнінде бір жас жігіт жұмыс іздеп алыс елдерге сапар шегеді. Ақырында ол керемет бір ауылға тап болады. Бір ауылдың тұрғындары биік-биік ағаштарды қолмен ақ құлатып бұтақтайды екен. Бауырлар-ау, сендер ағашты неге қолдарыңмен құлатып жатырсыңдар? Сендерде балта жоқ па деп сұрайды жас жігіт. Балта дейсің бе? Ол не деп сұрайды тұрғындар. Жас жігіт белінен балтасын суырып алды да бір демде биік ағашты бұтақтап, отын дайындап, оны мұқият текшелеп жинап қойды. Бұны көрген ауыл тұрғындары үйлеріне қарай жүгіріп айқайлап, барлығың мұнда келіңдер, Балтажанның не істегенін көріңдер деп адамдарды жинады. Ауыл тұрғындары жас жігітті қоршап алып, оның балтасын бұлай сұрайды, сат деп жалынады, ауыстыр деп өтінеді. Жігіт еш қайсына көнбейді. Сондықтан ауыл тұрғындары оның балтасын тартып алады. Өздері балтамен жұмыс істеп көрмекші болады. Бірінші болып балтаны ауылдың старостасы қолына алып сілтеп салғанда, ол аяғының саусақтарын шауып түседі. Балта жанды жын ұрды. Ол менің аяғымның жартысын шауып түсті деп, аяғы ауырған староста ауылда айналып жүгіреді. Ауылдың адамдарының бәрі қолдарынан бір-бір таяқ алып, балтаны сабай бастайды. Балтаның несі кетеді? Жатқан жерінде мыңқ етпей жата береді. Бұны көрген тұрғындар балтаны отқа жақпақшы болады. Сондықтан балтаның үстіне отын жинап, от қояды. От жанып біткенде күлді ақтарып қып-қызыл болып жатқан балтаны көреді. Ах, Балтажан, ұялғаннан қып-қызыл болып жатырсың ба? Саған сол керек. Сен бізге қанша пәле алып келдің? Әлі қаншасын алып келесің? Сондықтан сені түрмеге отырғызу керек. Айтты, орындалды. Қып-қызыл болып келген балтаны старостаның қоймасына тастады. Қойма толған шөп еді. Сондықтан балтаның ыстығынан шөп жанып, үлкен өрт болды. Өрттің жалындаған тілдері көкке жетті. Қорқып кеткен ауыл тұрғындары жігітті қуып жетіп, жас жігіт, Құдай үшін бізді Балтажанның ашуынан құтқара көр. Балтажан бізге қатты ашуланып, өшін алып жатыр деп жалынып